Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номер 59-шы сабағымызды бастаймыз. Екі жиынның бірігуі және қиылысуы. Сен екі жиынның қиылысуы мен бірігу операцияларын орындауды үйренесің. Бірінші есеп А нұсқасы. А және Б жиындарының элементтерін олардың бірігуі нәтижесінде шыққан жиынның элементтерімен салыстыр. Мысалы, А жиынында 4 элемент бар, ал Б жиынында 3 элемент бар. Егер екеуін біріктіретін болсақ, бізде барлығы 6 элемент шығады. Санап көретін болсақ, жазайық. А жиынында 4 элемент, Б жиынында 3 элемент бар. Енді олар салыстырайық. 4 пен 3-ті салыстырамыз, 4 пен 6-ны салыстырамыз, 3 пен 6-ны салыстырамыз. Ә нұсқасы. С мен Е жиындары элементтерінің саны олардың қиылысу нәтижесінде шыққан жиынның элементтер санымен салыстыр. Не байқадың? Қараңыздар, С жиынында 4 элемент, ал Е жиынында 5 элемент бар. Қиылысу нәтижесінде 2 элемент болды. Қиылысу нәтижесінде 2 элемент бар екен мына жерде. Енді олай болса, 4 5-тен кем, 4 2-ден артық, 5 2-ден артық, осындай салыстырулар жасауға болады. Екінші есеп. Е және К жиындарының бірігуі мен қиылысу нәтижесінде шыққан жиындардың элементтерін жаз. Е ол 23-тен артық, 28-ден кем сандар жиыны, 24, 25, 26, 27 деген. Ал К дегеніміз 24-тен артық, 29-дан кем сандар жиыны. 25, 26, 27, 28. Енді Е мен К-ны біздер біріктіріп көрейік. Бірігу деп жазып қоямыз қазір оны. Бізде мысалы бірігу, бізде қиылысу. Е мен К бірігетін болса, олар барлығын жазуымыз керек. 24, 25, 26, 27, 28. Ал қиылысқан кезде біздер 25, 26, 27-ні жазамыз. Үшінші есеп. Менің достарым Қазақстанның көрікті жерлерінде болғандарын айтты. Олардың бірнешеуі Марқакөл көлінде болса, енді бірі Қайынды көлін тамашалаған. Диаграммалар бойынша өзің сұрақтар ойлап тап, оларға жауап бер. Марқакөл көліне кімдер барды? Қараймыз мына дөңгелекті. Олар Айжан, Бейбіт, Серік, Ермек, Әли, Баян. Ал Қайынды көліне кімдер барды? Оны келесі дөңгелекті назар аударамыз. Олар Жансая, Мәдина, Әділет, Әли, Баян. Марқакөл мен Қайынды көлдеріне кімдер барды? Тек қана Әли мен Баян барды екеуіне де. Төртінші есеп. Амалдарды орында. 48 сағаттан 24 сағат азайтамыз, 24 сағат шығады. 3 тәулік ол 72 сағатқа тең. Сонда 72-ден 24 азайтқанда 48 сағат шығады. 18 сағаттан 5 сағат азайтқанда 13 сағат болады. 20-ға 13 қосқанда 33 сағат болады. Бесінші есеп. Орманды алқапта 57 емен және 42 қайын ағаштар өсіп тұр. Қайын емен ағашынан қанша кем? Емен мен қайынды салыстыратын болсақ, қанша кем екені белгісіз. 57-тен 42 алғанда 15, жауабы қайын емен ағашынан 15-ке кем. Осы есепті құрама есепке айналдыр және оны шығар. Емен 57, қайын қанша екені белгісіз, бірақ 15-ке кем дейді. Барлығын табу керек. 57-тен 15 алғанда 42, 57-ге 42 қосқанда 99 шығады. Жауабы орманды алқапта барлығы 99 ағаш өсіп тұр. Алтыншы есеп. А 5-тен артық бір таңбалы сандар жиыны. Б 7-ден артық бір таңбалы сандар және 10-нан артық бірақ 50-ден кем толық ондық сандар жиыны. Осы жиындардың бірігуі және қиылысу нәтижесінде шыққан жиындардың элементтерін жаз. А жиынында 6, 7, 8, 9, Б жиынында 8, 9, 20, 30, 40. А мен Б бірігетін болса, олар 6, 7, 8, 9, 20, 30, 40. Яғни екі жиында қандай сандар бар, соның бәрін жазып шығу керек. Ал енді бірігуді жазып қоймын енді. Ал қиылысқан кезде тек қана екеуіне де бар сандар, олар 8 пен 9. Неке жаздық. Жетінші есеп. Үшбұрыш қандай фигуралардың қиылысуы болып табылады? Үшбұрыш ол түзу неке және сынық сызықтың қиылысуы болып табылады. Және солардың қиылысуының арқасында ол үшбұрыш пайда болды. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.